Ал Мәскеудегі қазіргі ахуал қандай? Крокус Сити Холл ғимаратында болған қанды қырғында қаза тапқандар саны 182-ге жетті. Оқиға орнында 137 адамның денесі табылған, оның үшеуі бала. Еске салсақ, 22 наурызда Мәскеудегі ең үлкен концерттік залда қарулы топ оқ жаудырып, бейбіт адамдар қаза тапқан. Сонан соң адам толы ғимаратқа өрт қойған. Осы оқиғаға байланысты 4 күдікті мен оларға көмектескендер қамауға алынды. Соңғы ақпараттармен осы елдегі тілшіміз Дана Нұржан бөліседі. Мәскеудің басманный соты 4 күдіктіні 22 мамырға дейін қамауға алды. Оларға ланкестік әрекет жасады деген айып тағылды. Күдіктілердің біреуі сот ғимаратына жедел жәрдем көлігімен ес-түссіз күйде жеткізілді. Тергеу мәліметтері бойынша, ұсталғандардан Тәжікстан азаматтарының төлқұжаттары мен қару-жарақ табылған. С места трагедии изъято... Қайғылы оқиға орнынан 4 жауынгерлік амуниция, 500-ден астам оқ-дәрі, 2 калашников автоматы тәркіленді. Күдіктілерді Брянск облысында ұстау кезінде Рено автоколігінен Макаров тапаншасы мен калашников автоматының дүкені табылды. Жергілікті сауда орталықтары күзетшілерге атыс қаруын беруге рұқсат етілуін сұрады. Себебі шабуыл кезінде Крокус Сити Холл күзетшілері ланкестерге төтеп бере алмаған. Один охранник убит, второй ранен. Бір күзетші қаза тапты, екіншісі жараланды. Бұлар тіпті күзетші дейміз, біз оларды бақылаушылар дейміз. Крокус Групп желісінің барлық сауда және ойын-сауық кешендері уақытша жабылды. Сарапшылар теракт салдарынан келтірілген материалдық шығынды шамамен 10 миллиард рубльге бағалап отыр. Ал өткен демалыс күндері бұқаралық шараларды ұйымдастырушылардың шығыны 4 миллиард рубльге дейін жетуі мүмкін. Мамандар оқиға орнында тексеру және қаза тапқандарды іздеу жұмыстарын жалғастырып жатыр. Ланкестік әрекетке жауап ретінде Ресейде бірқатар заңдарға өзгеріс енгізілуі мүмкін. Өлім жазасына мораторийді алып тастау туралы сөз қозғалды. Жалпы Ресей президенті азаматтарға арнаған үндеуінде ланкестердің ұлты жоқ және ұлты болуы мүмкін емес дегеніне қарамастан, саясаткерлер мигранттарға қатысты заңдарды қатаңдатуды талап етіп отыр. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден хабар.